балаларға 12 жастан бастап көруге рұқсат берілген фильм. Қамқоршылық органдары. Қамқоршылық органдары. Қамқоршылық органдары. Кіріңіз. Мөлдір, қалайсың? Бұл қиыншылықтан да өтем. Жүріп отыр. Алғашым қызы, сізбен сөйлесейін деп едім. Қалауыңды сұра. Шешесің бе? Жоқ. Мен жұмбақтамай ашығын айтайын. Сізге ұсынысым бар. Ұсыныс дейсің бе? Қандай? Мен туысқандарыма барғым келмейді. Олардың біздің үйге келгенін де қаламаймын. Оларды танымаймыз да. Ал інімді жетімдер үйіне немесе медреседегі балалар үйіне жібергенше өлгенім артық. Мен сені түсінемін, Мөлдір. Уәде беремін. Біз бәрін ойластырамыз. Барлық амалдарды қарастырып, арасындағы ең дұрысын таңдаймыз. Біз үшін ненің дұрыс екенін білем. Қалай сонда? Бізді асырап алыңыз. Салу апа. Сіз данышпансыз. Таптық. Жасырын жер таптық. Алло, бауырым. Мен не болды? Мен таптым. Естеймісің, таптым мен. Мен, біз таптық. Не, жасырын жер таптық біз. Я! Сен менің өте маңызды нәрсені сұрап тұрсың. Білем, бас тартсаңызды түсінем. Мен тек сізден басқа ешкімге сенбейм. Я, бірақ. Рас айтам, біздің қолымыздан бәрі келеді. Сіз тек бүкіл құжаттарды рәсімдеп алыңыз. Сонда бізге ешкім тиіспейді. Ал біз бөлек тұрамыз. Шаруашылықты игерудің жолын табам. Ініме де өзім қараймын. Тым болмаса, бәрін сатамыз. Есесіне, біз бірге боламыз. Және бізді ешкім айыра алмайды. Қазір жауап берудің керек жоқ. Мен түсінемін. Сізге көп ойлану керек. Бірақ бізге мүмкіндік беріңізші. Тым болмаса, ойланам деп уәде беріңізші. Уәде берем. Алло. Алло, алло. Шарман тәте мені өлтіреді. Сізге телефон шалмасын деп еді, бірақ сіз білуге тиіссіз. Бірдеңе болып қалды ма? Шарман тәте қалай? Тірі ме өзі? Тірі. Оған ота жасалғаны жайында айтқым келіп еді. Ота сәтті өтті. Оған ота жасалды ма? Бұл жағдайды маған неге айтпаған? Ол соң жақсы болатынына сенбеді. Сол үшін сізге ештеңе айтпады. Мүмкіндік болғанда барам деп айта салыңызшы. Бір жағдай болып қалып тұр. Жаназа өткен соң
Тәтеме өзім барып қарайласам. Қазір сөйлесе алмаймын. Кейін өзім хабарласып тұрамын. Жақсы. Сіз бе? Күреуге бола ма? Өз дегеніңізге көндіру үшін келдіңіз бе? Жоқ, кешірім сұрау үшін келдім. Не болды? Бәрі біткен ұқсайма. Солай сияқты, Салаупа. Енді не болады? Бұл шарау бұнымен бітпейді. Олардың қару жарақтықайдың сатып алғандарының қайда өткізгендерін анықтау керек әлі. Бірақ бұнымен енді орталықтың адамдары айналса. Мен өз міндетімнен құтылдым. А сен немен айналысасың? Апа, шаруа бастан асады. Жақында үйлену тойым. Сонда не, уәделесіп қойдыңдар ма? Иә, уәделестік. Қалай, шыныменен сөз салдың ба? Ту, Салау апа. Енді айтарлықтай, саусағына сақина салып, ондай салтанатты еш нәрсе болған жоқ. Әй, жастар, жастар, мен сендерді түсінбеймін. Қалай болса солайсыңдар. Ертең қартайғанда немерелеріңе не айтасыңдар? Салау апа, енді қолым босасын, орталыққа барам, зергерлік дүкенге кірем де, ең жақсысын табам. Тоқта, бұлай болсын, кеттік менімен бірге. Жүр, жүр, жүр. Мен артық кеттім. Негізінде сізді көтіресіз. Балалар қайда, кіммен тұру керектің өздері шешу керек. Иә, мен де артық кеттім. Жақсы ниетпен ұсынғаныңызды білемін. Бірақ бұл мәселені шешпейді. Жаназа өткен соң балаларымен жақсылап сөйлесіп түсінісу керек. Несі керегін анықтау керек. Түгенде жалғыз тұрмайды ғой. Оның шешімі табылды деп ойлаймын. Бұл менің әйелімнің суреті. Сізде қайдан жүр? Мүмкін бірге оны қыдыруға шақырамыз, а? Мөлдірдің қазір бізбен қыдыруға шамасы келмейді. Егер оны жерлеу рәсімінен кейін басқа жаққа алып кетсе ше, біз оны енді қашан көре аламыз? Ешқайда кетпейді. Қалайша ешқайда кетпейді дейсің? Біздің үйдегілер Мөлдірді мұнда ешкімнің қарауына қалдырмайды деп отыр. Ендеше бірден істеуіміз керек. Басқа не істе дейсіңдер? Мөлдірдің бұл ауылдан кеткісі келмейтінін өздерің де білесіңдер. Бірден ойластыруымыз керек. Не ойластырмақшысың? Әзірше білмеймін. Алайда Мөлдірдің кетуіне жол бермеймін. Менің әйелімнің суреті. Сізде қайдан жүр? Не? Міне. Мына сурет. Бұл менің бұрынғы әйелім. Бұл менің анам. Мен сонда менің қызым болдың ғой. Қызықсың сен. Мөлдір басқа жаққа кетпейтінде біз не істей аламыз? Иә. Біз сонда не ойлап табуымыз керек? Білмеймін. Бір амал бар шығар. Мүмкін заңгерге барармыз. Мөлдірді бұл ауылда алып қалу керек. Заңгер дейсің бе? Иә. Қызықсың сен, досым. Осыдан бірнеше апта бұрын бізді мүлдем тыңдағың келмеп еді. Енді Мөлдір десе жаның шығып кетейін депті. Иә. Мөлдірге неге сонша алаңдап отырсың? Мақсат, Мөлдір саған ұнайды ғой, иә? Бұлай болуы мүмкін емес. Сірә бір қателік кеткен шығар. Меніңше, ешқандай да қателік жоқ. Олай болуы мүмкін емес. Мүмкін емес. Неге? Сонда қалайша, сіз осы уақытқа дейін қайда болдыңыз? Мен әшімнің қызы емес екенімді ешқашан біліп, естігенді қаламас едім. Иә. Әрине, мұны есту ауыр. Сенікі дұрыс. Сенің бөтен адамның қолында өскеніңе мен кінәлімін. Ол маған бөтен адам емес. Туған әкемдей болып кетті. Менің бүкіл жағдайымды жасады. Сияқты емес. Сен ештеңені білмейсің. Мен бәрін де білемін.
Анамның сізден өзі кеткенін де білем. Аяғы ауыр болса да өзі кетті. Демек, бір себеп болған. Сіз оны мәжбүрледіңіз ғой, мойындаңыз. Сіз оған қол жұмсадыңыз, соған шыдай алмай, алдартына қарамастан ауылдан жалаң аяқ қашты. Отыр. Бәрін өзім айтып берейін. Сенікі дұрыс, алау. Бәрі дұрыс. Өмірімді өз қолыммен құрттым. Өзім кінәлім. Сен оның өзіммен сөйлесіп көрдің бе? Ой, қойындар. Оны айтуың керек. Сіздер не, естерің дұрыс па? Өлдірдің басқа нәрсе жайлы ойлайтын жағдайда жоқ. Шынымен де, несінен қорқасың? Өзіне барып барлығын ашып айтпайсың ба? Я, айтсаңшы. Мүмкін дәл қазір оған керегі де осы шығар. Айт. Ақталайын дедіңіз бе? Қанеке, тұрсып көріңіз. Жоқ. Ақталмаймын. Барын қаз қалпында айтып беремін. Онан арғарай нөйлесаң да көзің бәл. Сен дүниеге келгенге дейін, менің өмірім өлден басқаша болды. Тентек едім. Дүние тек мен үшін жаралғандай көрдім. Ешкімді аямадым. Ата-анамды да, ләззатты да. Сенің анаңды ең алғаш аудан орталығындағы дүкеннен көрдім. Маған бірден ұнап, алдында оның маған қалай қарайтынына көңіл аудармадым. Тіптен сұрағаным да жоқ. Бір айдың ішінде үйленіп алдым. Оның сен түсінікті ғой. Тұра тұрш. Ол кезде мен дұрыс өмір сүргенім жоқ. Бір күні үйге мас болып келдім. Анаң көршіден қанды сұрай кетіпті. Ал мен оны көршіге көз салып жүр екен деп есеңгіреп, түк көрінбей көгала қойды кетіп сабадым. Екінші рет қайталасам, өлтіремін деп қорқыттым. Ертеңіне оның үсті көгеріп жүрді. Ешкімге жаған шушы болма деп тағы да қорқыттым. Оның бәрін естігім келмейді. Тұра тұрш, айтып алайын. Бұл жағдай бірнеше рет қайталанды. Өзімнің қалғым үшін одан еш қысылғаным жоқ. Бір күні мүлдем естен адастым. Оның аяғы ауыр, судан қорқын болу керек. Үйдегі киіммен қашып кетті. Ал мен соңынан бармадым. Ана түрменен менен қайда барады? Қайтып келеді деп ойладым. Алайда ол сізге қайтып оралмады. Жоқ, қайтып оралмады. Ал мен жынданғаннан жарты бөлмені қираттым. Сонда сізге бәрібір болды ма? Оны іздемедіңіз бе? Табуға тырыстым. Оның таш жолдың бойында жүк көлігіне отырып кеткенін естісіменен достарыммен бүкіл ол үш шарлады. Бірақ мен оны атым кештеу. Бірнеше айдан соң таптым. Бәрібір тапқан екенсіз ғой? Таптым. Мұнан ал. Бұл не? Сақина ма? Е, менің анамның сақинасы. Бірақ мұны маған не үшін беріп тұрсыз? Алауға сыйласын деп. Жоқ, апа, кешіріңіз. Ала алмаймын. Өз. Жоқ, ал. Сен білесің. Менің ешқандай да бала шағам жоқ. Мен бұны қызыма сыйласам деп армандаушы едім. Сонда да ала алмаймын. Мұның орынсыз, апа. Ешқандай да орынсыз емес. Алау менің өз қызымдай болып кеткен. Мен оған сондай бауыр басып кеттім. Сондықтан анамның көзінде болған мына сақинаны алаудың қолынан көргім келеді. Мә. Жо, апа. Алау,
ренжіме. Жоқ, мәмі, ал. Бар да, қолын сұра. Араға бір кай салып, мен оны тауып алдым. Онымен бірге әшімді де бардым. Оның үйін тұра олдып жүрдім. Бірақ сөйлес алмадым. Оның көлігінің соңына түсіп аңдыдым. Ойым сансаққа кетті. Бір кезде көлік тоқтады. Мен де тоқтадым. Сөйтсем, ол перзентханаға келіпті. Сол күні әшім анаң мен екеуіңді перзентханадан алып шықты. Елдің бәрі оны әкесі екен деп ойлады. Мен алыстан көлікте отырып бақыладым. Оның саған қандай сезіммен қарағанын көрдім. Ләззатты. Соңғы ай бақытты көрінді. Сосын ойландым. Маған қарағанда оның саған жақсы әке болатынын түсіндім. Көлігімді оталдырдым да жүріп кеттім. Сосын не істедіңіз? Сосын ішіп кеттім. Оның ұзаққа созылды. Сосын солтүстікке қоныс аудардым. Ол жақтан басқа адам болып оралды. Қабағы ашылмайтын, ашылып сөйлеспейтін бір тұйық мінез пайда болды. Сөйтіп досыма кездесіп, кездесу қолымен мешітке алып барды. Ол жерде әртүрлі кітаптар оқыдым. Өзімнің дұрыс өмір сүрмегенімді, жіберген қателіктерімді түсіндім. Содан кейін бізді бірде бір рет көрмедіңіз бе? Жоқ, көрмедім. Әрине, көргім келді. Бірақ әдейі бармадым. Өзімді де сендерді қинағым келмеді. Жүректерімді жарламайын дедім. Ал анамның қайтыс болғанын көп жылдан кейін бірақ білдім. Сен әдемі болып өсіпсің. Есейіпсің. Өз дегеніңмен жүресің. Жігерлісің. Менің осы уақытқа дейінге қол жетпес арманым сені құшағыма алып, маңдайыңнан бір іске қолы болды. Сенен кешірім күтпеймін. Мен сияқты адамға кешірім жоқ бір шығар. Қазір орнымнан тұрып кетіп қалсаң, оның да орында. Бірақ бір Алла біледі. Өзімнің жіберген қателіктерімді ойламаған бір күнім, бір түнім болған емес. Сенің анаң туралы ойламаған бір минутым болған емес. Ендігі қалған өмірімде Алладан сенің өмірінің жақсы болуыңды тілеймін. Жіберген қателіктерім үшін Құдайдан кешірім сұрап дұға оқимын. Алайда мен қазір көзгердім. Сенің алдыңда мүлдем басқа адам. Кешір мені. Қызым. Қош бол. Тоқтатырмыз. Сізді мінейтінде мен кім едім? Бәріне Құдайдың өз төреші. Сүрінбейтін тұяқ жоқ. Бәрімізде қателесеміз. Амансыңдар ма? Мұнда не болып жатыр? Бұл кісі менің әкем. Сәмекең бе? Бұл ұзақ әңгіме.
сосын бәрін өзің кетіп берем. Солай де. Мен негізі саған бір ұсыныспен келемін, бірақ қазір оны айтатын уақыт емес сияқты. Ол не ұсыныс? Алло. Мен осы уақытқа дейін саған дұрыстап та сөз айтпаппын ғой. Сондықтан да дәл қазір саған дұрыстап ұсыныс жасасам ба деп тұрмын. Егер де әкең қарсы болмаса әрине. Менің әзірге бірдеңе айтуға ешқандай да құқым жоқ. Алло. Маған тұрмысқа шығасың ба? Тұрмысқа шығасың ба деймін маған? Алло, неге үндемейсің? Жауап бермес бұрын сен бір нәрсені білуге тиісің. Бұдан кейін тіпті менен бас тартуың да мүмкін. Сонда не білуім керек? Арқасында жүгі бар, әйелдерді естуің бар ма? Жақында менің арқалайтын жүгім көбейетін сияқты. Сонда қалай? Мен оларды бірден асырап алуым керек пе? Екеуін бірдей ме? Өздері солай болғанын қалайды. Мансия мен Байжанға деген құрметтен мен бас тарта алмаймын. Олар да қарсы болмас еді деп ойлаймын. Оның үстіне өз балаларымның болуы болмауы екі талай. Иә. Жаңалық деп осыны айты. Әрине, оған рұқсат етпеуі де мүмкін. Сен дағы айтасың ғой. Неге рұқсат бермейді дейсің? Сені бүкіл ауыл қолдайды. Оның ішінде мен де қолдаймын. Иә. Не дейсің ендіге? Жаңалықты қабылдауға дайынсың ба? Бірден жауап бермесең болады. Мен түсінемін, бұл тосын жай. Егер келіспесең, шешіміңе түсіністікпен қараймын. Бұндай тәуекелге баралар ма екен? Ойлануым керек. Немене? Әзіл ғой. Әрине, екеуі де өте ақылды балалар. Жалпы мен бала кезден үлкен отбасыны құрсам деп армандайтын едім. Расында да? Екеуін асырап алайық. Онда мен де келісімді беремін. Құдайға шүкір. Онда не тұрыс? Мұны балаларға айту керек. Мөлдір, үйдесің бе? Сәлеметсіздер ме? Біз сендермен сөйлесуге келдік. Алло, Айшым қызы, сіз неге учаскелік полициямен келдіңіз? Ол бізді алып кетуге келді ме? Бізді басқа жаққа жібересіздер ме? Бізге ешқайда да бармаймыз. Тоқтай тұрш. Не болды саған? Сіз бізден бас тартатыныңызды айтуға келдіңіз бе? Сөйтетініңізді білгем. Тоқтай тұр. Сен бізге сөз бересің бе, жоқ па? Иә, біз негізі басқа мәселе жайында сөйлесуге келдік. Біз сендерге екеуміз бас қосқалы жатқанымызды айтуға келдік. Және де егер сендер қарсы болмасаңдар, біз... Сендерді асырап алғымыз келеді. Иә. Қалайсың, дайынсың ба? Құдайым, қандай әдемі көйлек. Саған жарасып тұр. Шын айтасыз ба? Құлпырып кеттім. Өлшемнен де жаңыспаппыз. Тура құйып қойғандай. Алтыным мен. Сондай сұлуланып тұрсың. Саған не болды? Апа мен әкем осы кеш туралы жиі айтады. Мен аттестат алуға қалай баратындарын елестетіп отырады. Тіпті киетін көйлегіме дейін сөз қылады. Мен оларды қатты сағындым. Жаным мен. Мен сені жақсы түсінемін. Бірақ сенің ата-анаң дәл осы күні мұңайғаныңды емес, жүзіңнің жарқын болғанын қалар еді. Кететін уақыт таяп қалды, сондықтан жасыңды сүрді. Әрине мен сіз бастамайды, бірақ кешіккеніміз дұрыс болмас. Болды, көзімді сүрттім. Бізге келді. Жеттіңдер ғой әйтеуір. От
Ботам, ботам. Кешіккен жоқ қызы? Жоқ, дәл уақытында келдіңдер. Амансың ба күнім? Шырбон тәте, қалыңыз қалай? Шаршамай жеттіңіз бе? Ой, жақсы жеттік. Санаттың көлікті баппен айдағаны соншалықты. Мен тіпті жат жолды ұйқымен өткіздім. Ауылдарың өте керемет екен. Сізге алаңдап отыр едім. Жақында ғана ауруханадан шықтыңыз ғой. Көрмейсің бе? Шауып жүрмін. Тіпті тұрмын, ауру адамға да ұқсамайды. Қарлығаш, мен сені тіпті танымай қалдым. Ұнай ма? Өте әдемі. Сенесің бе? Мына көйлекті өзі тігіп алды. Қарлығаштың қолынан бәрі келетініне мен таң қалып тұрмын. Қойшы енді. Біз сөмкелерді үйге апарып келейік. Сол жақтан мектепке барамыз, жарай ма? Екеуі жарасып қалыпты. Жараспағанда ше. Санатпен сөйлесіп көріп едім. Өзі мәз. Оның мұндай қуанышты жүзін мен бұрын көрмеппін. Сізді бір адаммен таныстырайын. Тәттілер, маған салайын. Иә. О, апа, болсаңыздыр, барасыздар ма? Айна, түрім не? Түрім несі бар? Айна, басыма киіп алғаным не? Шерттейм, өз жүгірмек. Негізінде алып ашым қызы, әркім өз болмысымен қалу керек деген. Тездетіңіздер, біз барғанша басталып кететін болды. Шынымен тезірек барақшы, қазір басталып кетеді, жүр. Айна, жүгірмек музыка саласына барам дейді. Я, оны Айгерімнен естігенмін. Сенің Айгерімің ол да оқыға түседі ғой? Әрине. Ай, ана, Қайраттың баласы сұңғатта дәрігерлікке оқуға түсейін деп жатыр екен, естідің бе? Иә. Екі аптадан кейін балаларымыз жан жаққа кетеді. Бәріне кінәлі ана алла. Сол болмағанда балаларымыз ауылда қалады. Ей, ештеңе етпейді. Өмір бақи жаныңды ұстап отырмақшысың ба? Анау ауыл шаруашылығына барам дейді. Ана ғайни инженер болам дейді. Сенің қызың мұғалім болам дейді. Бәрібір де ауылға қайтып келеді ғой. Сенікі дұрыс. Жүр кеттік, қалып қойрам, жүр кеттік. Өзің ойлап қарыш, қайдағы бір нәрсені шығарып, репер болам дейді. Біреудің баласы әлі инженер, мұғалім, амна менің жүгірмегім, өй желке мұзын құр. Мөлдір, Мөлдір, Шарбан апаң келді. Бұл менің Мөлдірім. Жаным, жаным, мынау менің кішкентайым. О, Мөлдір, қандай көріктісің. Қане дұрсап қарап алайын, көрсетші өзіңді. Бір-біріңізге қараудан әлі жалығатын боласыздар. Бір-екі аптадан кейін Мөлдір сізбен бірге тұратын болады. Иә, сол күнді асыға күтіп жүрмін. Біз қазір келеміз. Оным сол. Бір-екі сағатта ештеңе де бола қоймыз. Иә, саған ештеңе болмай. Әнімнің уақыты жетіп қалды. О, саламатсыз ба? Еге қонақтарға қалды? Иә, танысып қойыңдар. Бұл менің Шарбан тетем. Сен де көретін күн туды? Кешіріңіз, қолым лас. Анда бір биеміз қолында қалып жатыр еді. Етіге, кешігіп жатырмыз. Болды. Қазір жуынан да жылдам киініп шығамын. Мен кеттім анда. Мектепті кездесеміз. Ха, жақсы. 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 Етіге. Кешіріңіз. Мына полиция жігітің тіпті мал шаруашылығымен айналысып кеткен бе? Өзінде таңғалып жүрмін. Алдында біреуді жалдаймыз деп жатқан өзгірісіп кетті ғой. Қалада өскен жігіт осыншама жанын беріп, ауылдың тірлігін орап әкетеді деп ойламаппын. Аудандық ішкі істер бөліміндегі жұмысынан шығып кетті ме сонда? Шыққан жоқ. Мұнда бәрі тіп-тыныш қой. Істеген жұмысын тіпті байқалмайды. Не, теуіп жатыр ма? Өте тынымсыз әкесіне тартқан. Туыла салысымен қолына шелегін алып, жылқыларды суарам деп тұрмасам. Уақыт өтіп жатыр. Кетуіміз керек. Ау, жүрек. Міне, директорымыздың өзі де келді. Кеш жарық, Алабашым қызы. Сәлеметсіз бе, Алабашым қызы. Сәлеметсіңдер ме, қадірлі түлектер. Көңіл күйлерің қалай? Жақсы.
Жақсы, бірақ аздап өкінішті. Түсініксіз, Алау Әшім қызы. Бір жағынан қиындықтардың барлығы біткен сияқты. Ал енді солардың біткенін қаламайтындаймыз. Амал қанша, бұл өмір бәрі өзгереді, бір орында тұрмай. Және бұл өте жақсы. Несі жақсы? Бәріміз бір-бірімізге сондай бауыр басып қалдық. Сізге де. Ал енді қоштасуға тура келеді. Өмірдің бар қызығы осында. Естеріңде болсын. Кез келген алға қарай ұмытылыс ол нағыз өмір. Егер бір нәрсе өзгерсе, демек оның бұрынғыдай маңызы болмаған. Мысалы, мына мектеп. Сендер мектептен біраз нәрсені үйрендіңдер. Қазір көп нәрседен хабардарсыңдар. Иә, негізі көп нәрсе үйрендік, бірақ бәрін емес. Мен тағы 5 жыл оқыр едім. Сен оңсыз да сыныптан сыныпқа әрең өтетінсің. Қуан енді. Бұл енді рас. Мектеп сендерге көп нәрсе үйретті. Ары қарай үйренетіндерің әлі көп. Оқу ешқашан аяқталмайды. Біз барлығымыз оқуды ешқашан тоқтатпаймыз. Сіз деме, сіз бәрін білесіз ғой. Бәрін? Мысалы, балалар, мен де сендерден біраз нәрсе үйрендім. Ауылға алғаш келген кезінде сендерді бала көретінмін. Ал сендер маған нағыз достықты, бір-біріңді қалай қолдау керектігін үйреттіңдер. Сендерге айтарым, алдарыңнан шыққан әрбір адамнан бір нәрсені үйренуді тоқтатпаңдар дегім келеді. Ал жаман адам болса ше, одан не үйренеміз? Мысалы, Жәңгірхан Ғилманұлы сияқты. Ондай адамдар өмірдің қысқа екенін еске салады. Даңқ пен атақтан да бағалы нәрсе барын. Өмірімізді жақсартатын шынайы дүниелердің бар екенін үйретеді. Және жақсылықтың жамандықты әрқашан жеңетінін ғой, а? Дұрыс айтасың. Жамандыққа әрдайым қарсы тұруымыз керек. Ең бастысы жанымыздағы жандар. Мысалы, сендер көбің қалаға оқуға түспексіңдер. Не үшін? Бір нәрсе үйрену үшін, мамандығымыз болу үшін. Өмірден өз орындарыңды табу үшін. Бұл өмірде әркімнің өз орны бар. Оқуды жалғастырасыңдар. Әлемнің қандай керемет, ғажап екенін байқайсыңдар. Енді Алматыға бірінші рет бара жатсыңдар. Ал кейбіреулері мүлдем бармаған. Оқуларыңды бітіресіңдер. Сосын көбің ауылға ораласыңдар, өз пайдаларыңды тегізесіңдер. Ал сұңғаттың қалғысы келеді. Дұрыс. Дұрыс емес шешім болмайды. Ең бастысы өз мемлекетіңе, ауылыңа, жандарыңдағы адамдарға қамқор болуды үйренесіңдер. Жауапкершілікті сезінесіңдер. Бұл ересек өмір. Ересек өмір қиын сияқты ғой. Бәрі өздерінің қолдарында. Ең бастысы өз-өздеріне сенім. Содан кейін бәрі ойдағыдай болады. Тыңдаңдар, тыңдаңдар. Мұны сендерге басқа ешкім де айтпайды. Түсінікті ме? Балалар, сендер үшін бүгін арнайы соңғы қоңырау соғылады. Сосын сендерде басқаша жаңа өмір басталады. Мен сендердің болашақтарың жарқын болатынына сенем. Себебі сендер жарадыңдар. Шынайысыңдар. Татусыңдар, әрі адалсыңдар. Сынып жетекшілеріңді ұятқа қалдырмайды деп ойлаймын. Жоқ, Алау апа. Қалдырмаймыз. Мен сендерге сенем. Негізі бәрінің көзінше табыстауым керек еді, бірақ салтанатты бөлімге бір адам кешігіп қалды. Сондықтан... Сау болып отырыңыз. Сонымен... аттестатты табыстап аяқтадық. Енді арнайы дайындаған сыйлықтарымды табыстауға рұқсат етіңіздер. Ең алдымен атқарған қызмет үшін директордың орынбасары Тойжан Байболовға табыстаймын. Келіңіз. Тойжан Жәке қызы мектеп қабырғасында жұмыс істеп жүріп, екінші жоғары білім алып үлгерді. Құттықтаймыз. Келесі сыйлығымды Салу апаға сұғым келеді.
Маған ба? Сал апа, мұнда келіңіз. Көп жылдар бойы мектеп қабырғасында Сауыл апамыздың еңбек атқарғанын барлықтарыңыз жақсы білесіздер. Сал апа, біз сіздің еңбегіңізді бағалаймыз. Аман болыңыз. Құтты болсын. Рахмет. Құттықтаймын. Рахмет. Ал енді қалғандарына әсіресе жаңадан келгендерге үлгі болсын. Сонымен ресми бөлімімізде тамам болды. Енді барып, мейрамда тек. Құтты болсын барлығы. Сал апа, айтпақшы, компотыңыз керемет болды. Әрине. Мақсат, қане айтқан істесек? Қақсап қоймадың ғой сенде? Сөйлесем деп айттың ба, сөйлесем? Сөйлесе шынды? Бірақ айтқанмен ештеңе шықпай. Олжас туралы айтқанда көрдің ба қалай айтқандарды? Тым болмаса, тексеріп көрсеш? Есім тексерім, бәрі ұлмен ұнатпай. Мақсат, сенмен сөйлесеге бола ма? Міне осылай мен әкемді таптым. Басында бұған қалай қарарымды білмедім. Енді мені өз әкем тәрбиеледі ғой. Сіздің әшімағыңыз. Ал сен неге таңдау жасауым керек деп ойлайсың? Неге сенде екі әке бола алмайды? Біреуі тәрбиелеген, екіншісі сенің дүниеге келуіңе себепкер болды. Ақыры ол дұрыс жолға түсті. Мен де солай ойладым. Әркімнің қателесуге құқығы бар. Тек кейбіреулер сол қателігін мойындап өзгеруге тырыспайды. Ал әкем қазіргі әкем. Оның басынан талай нәрсе өткен сияқты. Мен оның сенің балалармен қалай ойнағанын көрдім. Сенің өмірің таң қаларлықтай өтуде. Ешқашан көрмеген әкеңді таптың. Өзің босанбасаң да бірден екі баланың анасы атандың. Балалар өте жақсы. Кішісі тіпті мен ана деп атамақшы. Мөлдір енді тұрсат, бірақ кішкене ұялады. Мен оған анасының бар екенін, қасымызда болмаған мен немі оны қолдап, қорғап жүретінін айтып тұрам. Мені жай ғана алау десе де, одан кем жақсы көрмейтінді біледі. Дәл сенің жағдайыңды. Саған тәрбие бермеген адам, қазір сенің оны әке деп атағанын армандап жүр. Және оған мұны ешкім дұрыс емес деп айта алмайды. Иә, өмір мен ойлағаннан да күрделірек. Оған қарамастан, өмір деген керемет. Тыңдаш, мен білмеймін мұны дұрыс па әлде, дұрыс емес пе, бірақ бәріміз әр тарапқа кетпес бұрын, мен саған бірдеңе айтуым керек. Иә, не ол? Қалай айтарымды білмей тұрам. Қысқасы, Мақсат, мен саған айтуымды білемін. Негізі, ол рас. Рахмет. Жаңа мен сенің биологиялық әкеңді көрдім. Өте тартымды кісі екен. Шарман тәтті. Онда тұрған не бар екен? Турасын айттым. Сен үшін мен қалаға қайтқым келмеймін? Әзірге қайтпаймын. Уақытым жоқ. Мұнда балаларым бар. Жылқы зауыты, оның үстіне үйдің құрылысында бастап кеттік. Бал бизнесім үшін? Бизнес дейсіз бе? Иә. Yeah. Оған санаттың да шамасы келеді ғой. Көрмейсіз бе? Ұршықтай иіріп отыр. Сонда Алматыны мүлдем сағынбайсың ба? Жоқ. Жаным, мен жаймен шығып кетсем ренжімейсің. Жылқыларыңды қырып шығу керек. Қолында қалған жоқ. Бара ғой фермерім. Тексерде дереу қайтып келші. Алло. Саған айтқым келмеп еді. Мен саған бір нәрсе әкелдім. Бірақ енді тіпті берер бермесімді білмей тұрмын. Ол не? Не? Оқырсың. Алтынбектен келіпті. Кеңсеге жіберген екен. Санат маған берді. Жігіттер қараңдар.
Мақсат ақыры Мөлдірді уысына түсірген екен ғой. Иә, біздің Мөлдір Мақсатты күтіп жүре бергеннен шаршаған ғой. Амансың ба, алау? Саған әлі түрмеден хат келіп көрмеген болар. Бәрі де алғашқыдан басталады. Мен мына жерге үйреніп те қалдым. Керемет болмаса да өмір сүруге болады. Ең бастысы бос уақытым көп. Мұнда отырып көп нәрсені ой елегінен өткіздім. Саған жасаған қиянаттарым үшін кешірім сұраймын. Ақмақ болыппын. Әрине, кешірімімді алу үшін оған лайықты болуым керектігін түсіндім. Алайда жүрегімде титтей де мейірім болса, маған ренжімеш, өтінем. Мүмкін болса маған аздап ақша жіберші. Негізінде мен компанияға көп еңбегімді сіңірдім. Сондықтан да маған да тесілі бөлігі бар шығар. Өмірдің қара жолақтары күнделікті сор тіршілікті ақ белес ретінде қабылдау үшін керек дейді ғой. Егер жақсылыққа сенсең, ол бір сәтте болуы мүмкін. Ал қиындықтар өткінші нәрсе болып қалады. Менің сіздерге айтар әңгімем де осы жайлы болады. Алло, әшім қызы, келіңіз суретке түсейік.